Төлеби ауданында сотқа дейінгі істерді қарауда кәсіби емес медиаторлардың жұмысы дұрыс жолға қойылған. Олардың көмегімен соңғы 10 айдың өзінде 100-ге жуық іс насырға шаппай, оның оң шешім тапқан. Медиация заң шеңберінде жұмысын үйлестірген Бәтуашыл азаматтар жайында Камиля Мәуленқызы. Ауданда даудың басын түйреуге қарым қабілеті жететін 94 кәсіби емес медиатор жұмыс істейді. Араздасып сотқа жүгінгісі келетіндерді бітімге шақыруда олардың еңбегі ересен. Татулық туы асқақ тұр дейді сот өкілдері. Жыл басынан бері олардың көмегімен 13 қылмыстық, 26 азаматтық, 56 әкімшілік іс оң шешімін тапқан. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда жоғары. Тұрғындар арасындағы отбасылық келіспеушілік, жер және мүлік дауы, көршілер араздығы барлығы да қолданыстағы медиация заңының шарапатын көрді. Тараптарды татуластырған ауыл билері істі сотқа жеткізбей соңғы нүктесін қойды. Так, біздің ауылдағы әр ұшаскеден бекітілген медиаторлар сол ауылдың тұрғындарының қай үй қандай жағдайды екендеріне дейін білеміз. Әрине, ел болғасын, ауыл болғасын, азынаулық шатақ шығады, жер дауы шығады, бір-бірінің жеріне өтіп кетті. Болмаса атаманан ененің келімменен арадағы даудамайдың арасында болып жатамыз. Әсіресе қазір кезде кейбір жағдайларда қатя сирек болса да кездесіп қалады. Ауыл ішінде әсіресе ұрлық жастар арасындағы кикілжіңдер келінмен ене араздығы жиі кездесетін көрінеді. Кәсіби емес медиаторлардың бас қосқан жиынында осы мәселе айтылды. Дауды сотқа дейін шешуді қолға алған ауыл билерін медиатор ретінде мойындайтын ешбір құжат жоқ. Бұл олқылық басу айтуға барған қарияларға қос тараптың қырын қарауына кесірін тигізіп отыр. Аға буын жұртты шарастыруда үлесі басым өздерінің заң бойынша қорғалуын, мәртебесінің расталуын қалайды. Осы және өзге де ұсыныстарын сот өкілдеріне жеткізді. Ауылдық округтардағы барлық іс бойынша мен кәсіпқой медиаторлардың нәтижелі болып жатқандығы көрінді. Сонымен қатар қазіргі ауыл арасындағы халық арасындағы медиация заңдарды насихаттау, үгіт насихаттар дұрыс жүргенде оң баға беріп жатқандары көрінгенде. Келелі жиында бас қосқан ауыл қариялары медиация орталығының ашылғанын құп көреді. Бір-бірімен тәжірибе алмасып, қоғамдық қызметте тараптардың ортақ мүдде жолында жұмыс істеуін көздейді. Төлеби ауданынан Камила Мауленқызы, Арайлым Байниязова, Бақдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.